Апат айтып келмейді, еңбек ардагері Оразкүл Абдурахманова өз қолымен тұрғызған баспанасы көз алдында күлге айналғанын айтады. 10-шы қазанда болған оқыс оқиға кезінде 89 жастағы әже үйде болған. Абырой болғанда қарияны күйеу баласы мен көршілері сыртқа шығарып үлгерген. Бар дүниесі бір сәтте күлге айналған зейнеткер қазір бір бөлмелі үйді жалғыз қызы және күйеу баласымен бірге паналауда. Өрт болған күнді әже көзіне жас алып, үреймен еске алады. Bir vakta tırılağış beni sürüp dalağışı. Ayağımda yok, üstümde de yok. Bunda. Karasam ona lapılda batır, niyakta. Yürüyorum, tokta. Bundan da yapıp kaldım bu. Niye? Canlı ayak. Niye? Muneka alıp gitti. Giyim, köşeğim, beri. Üstüne kakın yok, niyakta. Bari kalır. Özüm kaldım ben. Bunalardı birini көршілер ағып берді. Мәдинәлі Өткірбаев бірінші топтағы мүгедек Оразкүл апаны қызыл жалыннан шығарған дәл осы күйеу баласы. Сөзінше қазір көршілер егде жастағы азаматтарға киім кешек пен бірқатар жиһазын да уақытша қолдануға берген. Ал қазір паналап отырған бір бөлмелі үйде көгілдір отын тартылмағандықтан мүмкіндігі шектеулі қарттар үшін қыста пеш жағу қиынға соғады дейді ол. Мәдинәлі атаның ендігі арманы баспананы қайта тұрғызу, алайда қысқа жіп күрмеуге келмейді. Зейнеттегі мүмкіндігі шектеулі жандардың жәрдемақысы дәрі-дәрмектен артылмайды екен. Сондықтан олардың бар үміті жаны жомарт жандарда. МЧС-тің комитеті 5 адамға бір жазып бермесе, ол только жер қимылдағанда, тасқын су болғанда жазылатын нәрсе екен. А мынандай проводкаға олар жазып бермейді екен. Сөйтіп шығарып салды мен. Сенетіміз өзіміздің халқымыз. Мына айнала бар қолынан келгенше тамақ бармай бір екі киім әпкеп берді ғой. Сонда енді Қазақстанның елінен сұраймыз. Құда қаласа қолында бар болса жігіттер, қыздар, келіншектер жәрдем беріңдер. Лажы болса мынау материал болса да, не болса да мына тамды салып беруге жәрдем беріңдер бірінші өшір. Мәдинәлі ата Әл-Фараби ауданының әкімдігінен де көмек сұраған, шенеуніктер демеушілерді іздеп жатқанын айтады. Ал халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының бас маманы, егер төтенше жағдай департаментінің қорытындысы мен өзге де құжатты өткізсе, арнайы комиссия құрылатынын айтады. Оның шешіміне сәйкес баспанасы өртенген азаматқа бір реттік әлеуметтік көмек қаралған екен. Өрт болған жағдайда, үйіне зардап шеккен жағдайда бізде Шымкент қаласы мәслихатының шешіміне сәйкес 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде беріледі. Ол комиссияға қаралады, комиссияның қорытындысы шешімінде беріледі және ол бойынша бізге құжат өткіздіру керек. Өткіздірген жағдайда қаралып төленеді. 400 айлық есептік көрсеткіш 1.272.000 теңгедей беріледі. Бізде жыл басынан бері 4 отбасыға берілді. Және де осы айда тағы бір отбасына беріледі. Олардың бәрі өтініш тапсырған, қорытындыларын бәрі бар. Комиссия қорытындысы шешіміне сәйкес берілді. Енді жалғыз баспанасынан айырылған қарт әжей басқармаға барып өтініш жазады. Десе де комиссия қандай қорытынды шығаратыны әзірге белгісіз. Сөзінше бір бөлмелі қосалқы үйге отбасының мүшелері сыймағандықтан немерелері туыстарының үйінде уақытша тұрып жатыр. Айта кетейік, Көксай 1373 жастық көшесі нөмірі 17-ші үйде тұрып жатқан қарияларға көмек қолын созамын деушілер 8778-682-0802 нөміріне хабарласа алады. Азиза Мадияр, Жабраил Касимов, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.